Аққуға айналдың да, ұшуға сайландың ба, мекенім? Құрметті ағайын туыстар, құда құдағилар, дос жарандар, сіздерді аяулы қызымыз Аиданың ұзату тойына арналған салтанатты дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты қыркүйек айының 25 жұлдызы сағат 13.00-де басталады. Мекен жайымыз: Алматы қаласы, Сауранбаев көшесі 5, Гранд Эрбил мейрамханасы. Той иелері Дінислам, Сәуле. Жұптарың жазылмасын.